ана қалқы, мен саясатты құптып, мен не үшін келіп отырмын? Өйткені саясатты күндердің ретінде мен де саналамын. Міне, 18 сентябрь күні мен сотталдым мен. Не үшін сотталдым? Алдымда ашқан үшін сотталдым. Кешіме сізді ертіп, мен дегенде бір қызықсыз сөйлеп жатсам, маған да трибунаның алдында мен еш уақытта шығып қорған жоқпын. Сондықтан мына қазақ халқы осы жерден рахмет. Мен жаңа қазір атқа шығып келдім жаңа. Бүкіл халықты жібермей отыр. Біз қырғыз, қырғыз дейміз. Біз қырғыздан түсініп алсын, бізді қалай президент ғой деп жатқанын түсініңіздер. Мына қазір мыңдаған біз 90. Сейчас его семья не в состоянии оплатить себе продукты и коммунальные услуги. Один из сыновей Иркана страдает аутизмом. Из-за растущих цен денег не хватает даже на основные продукты. Вы можете переслать на счет Абдурахима, одного из сыновей Иркана. Любая сумма поможет им оплатить счета и закупить еды. Семья Иркана участвовала в сборах помощи, а теперь сами нуждаются в поддержке народа. Давайте не будем равнодушны.